Есім адам тағдырына әсер ете ме? Бұл сұрақтың жауабын бүгінгі хабардан білетін боласыздар. Армысыздар, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз «Есім тағдырға әсер ете ме?» деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер, біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Дінтанушы Нұрлан Жұманұлы және оқушылар сарайының мұражай меңгерушісі Меруерт Ақанқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы, бала дүниеге келгенде әр атана оған әдемі есім беруге тырысады, иә? Жалпы, адам есімінің маңыздылығы қандай? Нұрлан аға, өзіңіз бастасаңыз. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен сөзімді бастаймын. Өзіңіз сөзіңізді айтқандай, адам есім. Бұның барлығы шариғатта айтылған діннен келген сөздер. Адам дегеніміз ол алғашқы топырақтан жаратылған жер бетіндегі Алланың жаратылса адам, ата дейміз. Ал есім деген арабша есім деген сөзден келеді. Ол әр нәрсенің атауын есім дейміз. Ал енді Құранның қасиетті Құранның аяттарына қарайтын болсақ, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا Алла тағала адамға әрбір нәрсенің атауын үйретті, әрбір нәрсенің есімін үйретті деген аятта келеді. Жалпы есім қою мәселесінен алдын адам баласының мына тілдесу қасиеті туралы кішкене бір айта кетсем, артық болмайтын шығар. Құрандағы Рахман сүресінде خَلَقَ الْإِنْسَانَ عَلَّمَهُ الْبَيَانَ Алла тағала адамды жаратты, және де оған тілдесуді, баяндасуды үйретті дейді. Адам баласының жаратылғаннан кейінгі ең үлкен адамға берілген қасиет, ол адамның тілдесу екен, бір-бірменен сөзін, ойын жеткізу екен. Ойлап қарасаңыздар, адам өзі сөйлеген кезде қаншама нәрселер жұмыс істейді. Мысалға, өкпеміз, одан кейін тамағымыз, одан кейін тіліміз, таңдай, мұрын, осының барлығы адам сөз сөйлеген кезде жұмыс жасайды. Ол және де бұған қоса қаншама осыларға байланысты тамырлар, буындар жұмыс істеп отырады. Егер де осылардың біреуі тоқтап қалатын болса, онда адам мылқау болып қалатын еді, өзінің ойын жеткізе алмайтын еді. Ол сөйлеуден бөлек, мына адамның өзінің ойындағы сақтаған нәрсесін тағы да басқаға жеткізуді, өзінің түйін, ой түйінін жеткізудің өзі, ол Алла тағаланың берген үлкен бір керемет екен. Бұдан бөлек адам баласы тек қана бір тілде ғана сөйлемейді ғой. Қаншама жер бетінде жүздеген, мыңдаған десектер де болады. Тілдер бар екен, бір-бірменен аудармашы арқылы, түсінісу арқылы сөйлесіп жатады. Сондықтан бұл тілдесу дегені ол Алланың адам баласына берген жаратылыстан кейінгі ең үлкен қасиеті деп санауымыз керек. Ал есім қоюға келетін болсақ, жаңағы адам атаның жаратылу тарихында айтады, Алла тағала ең алғашқы періштелерге жер бетінде мен өзімнің орынбасарымды жаратамын дейді. Сол кезде періштелер, егер олар бұзақ болсашы, олар жер бетінде жамандық таратсашы, қан төксеші деген кезде Алла тағала менің білгенімді сендер білмейсіңдер деп періштелерге адам атаны шығартып, адам атаға әр нәрсеге есім қоюды, әрбір затқа атау беруді үйрететін екен. Мысалға тіпті ғылымда бір жаңалық ашып отсақ, немесе табиғатта бір жаңадан жәндік пайда болып жатса, соған ат беріп қоямыз. Тіпті керек десеңіз, анау алыстағы, космостағы бір жұлдыздарды пайда болса да, бір тауып жатса астрономдар, солар ат беріп қояды. Мінекей сондай қасиетті Алла тағала адам атаға берген екен, періштелерге бермеген екен. Сөйтіп періштелерменен адам атаны ортаға шығарып, екеулерін жарыстырады. Мына заттарға атау беріңдер дейді. Періштелер бір-екеуіне атау бергенмен алға ары қарай тоқтап қалады. Соны адам ата әр нәрсенің атын атап өтеді. Мынау тас, мынау тау, мынау ағаш, мынау атом, мынау молекула деген сияқты әр нәрсенің өзін атап беретін. Соныменен адам ата періштелердің жарысында озып шығып, Алла тағала періштелерге адам атаның алдына бас иіңдер деп бұйыратын екен. Мінекей әр нәрсеге есім қою сол алғашқы адам ата жаралғаннан бері келе жатқан нәрсе екен. Ал шариғатта егерде бір кісінің жанұяда бала келетін болса, нәресте де келетін болса, онда ата-ананың ең алғашқы міндеттерінің бірі сол балаға, нәрестеге
әдемі есім қою керек. Рахмет, Нұрлан аға, енді Меруерт ханымнан сұрайықшы, жалпы адамның есімі тағдырына әсер ете ме? Бүгінгі тақырымымыз да осы болып отыр. Жалпы өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз. Енді жетісу телеарнасына шақырып отқанымызға, Жадыра ханым, сізге көптен көп алғыс. Бұл сауалға мен былай жауап бергім келіп тұр. Әр адамның есімі өз тағдырына еш әсер етпейді деп ойлаймын. Ендігі ол менің ойым. Себебін түсіндіре кетсеңіз. Себебін түсіндіргім келіп тұр. Сол өйткені менің атым дегенмен басқа есімді болса, мен сондай болар ма едім деген бірінші ой келеді да маған. Егер де мен атымды жаңағы ата-анам жарқынай немесе болмаса жұлдыз деп мен сондай есімді емденгенде мен бір сахнада жүріп жұлдыз болып кетерім бе екен деген жаңағы есімім атымды өзгерте ме деген көп сауал естимін негізі. Бірақ та мен ол неге қосылмаймын. Сондықтан жалпы әсер етпейді. Әсер етпейді. Содан мына балаға да есім қойып атады ғой. Үш күннің ішінде, жеті күннің ішінде балаға ат қойсын дейді. Азан шақырылып қойылатын ат. Ендігі мен қазіргі заманауи ата-аналар заманға сай мына жеңіл аттар, жеңіл аталатын, құлаққа жағымды естілетін. Көбінесе жаңағы кинодан көріп жатамыз, иә, шетелдік есім, шетелдік әншілерге еліктеп жатамыз, иә. Кейбір ата-аналар бар, мына шынында да діни ауыр бір аттарды қойып атады. Мен есім таңдағанда әр адамға ойлаймын да, оның бір арғы жағындағы бір нені қозғап, бір мананың аты осындай болып, мына менің балам дәл сондай өмір сүреді ау деген. Болып қалады ау деген, болмау керек дейсіз ғой. Иә, болмау керек. Рахмет, Меруерт, енді айтыңызшы, жалпы айтып жатады, иә, бала жаңағы дүниеге келмес бұрын оның жаңағы маңдайына барлық тағдыр жазылып қояды дейді. Демек, есімнің ешқандай да қатысы жоқ болып тұр ғой. Мына өмірге келгенде әр адамның бешпенесіне дейді ғой, жазылған ешкім Алладан басқа ешкім өзгертпейді деп ойлаймын. Рахмет. Енді Нұрлан мырзадан сұрайықшы, жалпы осы рас па? Бала дүниеге келмей тұрып жаңағы барлық тағдыр жазып қояды. Ал сонда есім деген мүлде әсер етпей ме тағдырға? Бұл туралы пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, мына бір қасиетті сөзінде айтылады. Адам, нәресте, ананың құрсағында бір тамшы судан кейін 40 күн бойы жатып, одан кейін 40 күн бойы ұйыған қан болып, одан кейін 40 күн етке айналатын екен. Соменен 4 ай ғой. 4 ай өткенден кейін бір періште келіп, маңдайына мына 4 нәрсені жазады. Біріншісі оның рыздығы. Яғни рыздық деген сөз оның несебесі дейміз, рыздығы дейміз. Кесілген рыздығы, одан артық ала алмайды, оның кемде алмайды. Сол өлшеңге рыздығы алады. Қанша берілді сонша. Екіншісі оның амалы. Яғни жүріс тұрысы мінезі деген сөз. Бізде қазақта тума мінез деп айтамыз ғой. Үшіншісі оның өмірінің ұзақтығы. Қанша уақыт өмір сүретіндігі. Төртіншісі бақытты немесе бақытсыз. Арабша айтқан кезде саид немесе шақи деген сөз жазылатын екен. Осы 4 нәрсе пешенесіне жазылған нәрсе, маңдайына жазылған нәрсе болады. Бұдан бөлік нәрселерді адам баласы өзінің қалауыменен, өзінің таңдауыменен өзі жасап алады. Өз демек, есімнің ешқандай қатысы жоқ па? Есімнің, тағдир деген сөздің мағынасын өзі түсініп ататын болсақ, тағдир деген сөз арабша ол өлшенген деген сөз. Яғни өлшеп берілген, белгіленген деген мағынаны білдіреді. Одан артық демек, адам ата-ана алмайды екен. Сәбиге, жаңа туылған сәбиге есім береді, сол есімді алып жүру ол адамның өзіне байланысты демексіз ғой, иә? Бірақ енді есім берген кезде ата-ана оған қандай есім беру керектігі туралы пайғамбар хадисінде тағы да айтады. Балаларыңа әдемі есім қойыңдар. Себебі әр адам өз есімменен және де өз әкесінің есімменен ақыретте Алланың алдына барған кезде шақырылады дейді. Бұл не деген сөз? Бұл тек қана баланың мына дүниедегі өмірін ғана емес, ол дүниеге барған кезде ақыреттегі жағдайына дейін оны жасап қойыңдар, оның есімін әдемі қойыңдар, соған лайықты өмір сүрсін, соған лайықты адамдармен қарым қатынасы болсын деп пайғамбарымыз тек қана бұл өмірдің емес, жаңа айтқанымыздай ақыретке, ол дүниеге барған кездегі де өмірінің ойланыңыздар, соған таңдап беріңіздер деп
пайғамбарымыз хадисінде айтады. Енді Нұрлан аға айтыңызшы, жалпы әдемі есім деп айтып жатырмыз ғой, пайғамбарымыз әдемі есім беруге тырысыңдар деп айтқан. Бірақ қазіргі таңда, енді қазіргі таңда демей қояқ, жалпы бұрынғы заман болсын, мән мағынасын түсінбей жатып, есім беріп жатады ата-ана, иә? Сонда бұл жағдай қалай түсіндіріледі? Қасиетті Құранда да айтылады: «Валиллахил асмаул хусна фадуху биха». Ол Алланың әдемі есімдері бар, сол арқылы Алладан тілеңдер, дұға етіңдер дейді. Демек, Аллаға дұға еткен кезде Алланың көркем есімдерін атап, біз Аллаға жалбарынуымыз керек екен. Демек, Алла Тағалаға да көркем есімдер берілетін болатын болса, онда адамдар да бір-біріне, нәрестелеріне, бала-шағасына әдемі есім беру керек. Рахмет, Нұрлан аға. Дәл қазір біздің сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжет көріп алайықшы, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударсаңыздар. Қазақ сәбиге ат қою дәстүріне аса жауапкершілікпен қараған халық, мағыналы, естір құлаққа жағымды көркем ат қоюға тырысқан, ырымдап, бай, сұлу, керім, бек секілді сөздерді жалғаған. Адам есімін зерттеумен айналысатын антропономика ғылымының мамандары мен психологтар адамның есімі тағдырына әсер етеді деген тоқтамға келген. Сәбиді әдемі, мағыналық өрісі жағымды, айтылуы мен жазылуы көркем есімдермен атағанда, оның тұлғасы да соған сәйкестене түседі. Жақсы есім баланың болмысына, тұлға болып қалыптасуына әсер етеді дейді. Тым болмаса атымды да келістіріп қоя алмапты. Менің атым Қожа. Қожа. Екі әріптің өзгертісім көжі боп шығады. Кәдімгі қойыртпақ қара көжі. Сонда мен көжі болғаным ба? Кезінде есім қоюды түрлі ырымдарға сүйенген, ұлы адамдарға ұқсасын деп әйгілі тұлғалардың аттарын қойған. Атана ұл баланы қаласа, қыздарына ұл жан, ұл болсын, ұл мекен сынды есімдер берген. Ал бала тоқтамай шетіне берсе, тұрар, тоқтаған сынды ат қойған. Көз бен сөздің соғынан аман болсын деген ниетпен оған жаман бала, қиқым сынды есімдермен атаған. Ал қазір заман талабына сай адамға қойылатын есімдер де өзгеріп отыр. Қазақ екенін бірден танытатын исі қазақ есімдерді емес, өзге ұлттардың кірме аттарын жиі қоятынын байқауға болады. Сондай-ақ соңғы уақытта балаға құлаққа жағымды ат қоюға талпынады. Есімдердің мәнінен мақамы маңыздырақ болғанын артық көреді. Хабарымызды жалғастырамыз. Ардақты ағайын, сыралғы хабары тікелей эфирде өтіп жатыр. Бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз есім тағдырға әсер ете ме деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Енді сюжет көріп алдық. Жалпы сюжеттен түсінгеніміз жалпы қазақ ырымдап ат қойған деп жатады, иә? Осы ырымдап неге ат қойған осы? Жалпы, ырымдап ат қою дұрыс ба? Ырымдап ат қою дұрыс. Оны дінімізде де пайғамбар, алейхиссалам, Мұхаммед пайғамбарымызда да жақсы ырымға сенген, жақсы нәрсені ырымдаған. Мысалға, кейбір сахабалардың дейміз ғой енді, сол кезде кісілердің аттары дұрыс болмаса, оларды өзгерткендігі туралы айтқан екен. Немесе, кейбір адамдардың есімдеріне қарап, пайғамбарымыздың жаңағыдай іс-әрекеті болған екен. Мысалға десек, айтатын болсақ, Хазрет Омар деген кісінің, пайғамбарымыздың екінші халифінің бір қызы болған екен. Оның аты Асия екен. Асия деген мағынасы қарсы келуші, бойынсын болшы деген мағынан білдіреді екен. Енді Омар дінді қабылдағаннан кейін, исламға кіргеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам ол кісінің қызының атын өзгерткен екен. Атын Жәмиля, яғни сұлу, ару деген мағынан білдіреді ғой, сонда атқа өзгерткен екен. Себебі Асия деген ол бағынбайтын, Аллаға қарсы келетін деген мағынан білдіргендіктен пайғамбарымыз соны өзгерткен екен. Бұдан бөлек пайғамбар, тағы да екінші мысал, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам Медине қаласына көшкеннен кейін, Мекке жаңағы мүшриктері, ислам дұшпандары дейміз ғой, көп қиындық көрсеткеннен кейін оларменен бір келісім шартқа отыру керек болады. Ол ислам тарихындағы атақты Худайбия деген келісім болады. Сол Худайбия келісіміне мұсылмандар тарапынан пайғамбарымыздың өзі, ал жағы Мекке мүшриктерінің тарапынан Сухайл ибн Амру деген кісі келген екен. Сонда пайғамбарымыз Сухайлдың келгеніне қуанып кетеді.
Ол Құрайш руының сонда атақты кісі болған екен. Бір екінші лақабаты оның аратыр дейді ғой жаңағыдай, шешен деген мағынаны білдіретін екен. Сонда ол кісі келген кезде қуанып кетеді. Себебі Сухайлды атының өзі өте жеңіл деген мағынаны білдіретін екен. Сахил деген сөз жеңіл болса, Сухайл жеңілірек деген мағынаны білдіретін екен. Сонда келісімшартта отырып жатқан кезде жаңағы Сухайл ол кезде әлі дінді қабылдамаған екен, мұсылман емес екен. Келісімшартта былайша жазылған екен: Бисмиллахиррахманиррахим, мейірімді, рахымды Алланың атымен. Сонда Сухайл айтады: біз Алланың рахман, рахим, мейірімді, рахымды деген біз сипаттарын мойындамаймыз, тек қана Алланың атымен ғана жазыңдар дейді. Пайғамбар оған мақұл, жарайды дейді. Бірақ та бұл келісімшарт Сухайл менен Алланың елшісінің арасында деген кезде Сухайл айтады: мен сіздің Алланың елшісі екенін мойындамаймын дейді. Сіз бұл жерге тек қана атыңызды жазыңыз дейді. Пайғамбар оған да жарайды деп келіседі. Соныменен Сухайл ибн Амру және Мухаммед Абдулланың баласының арасындағы келісімшарт деп жазылатын екен. Бірақ ол келісімшарт түбінде мұсылмандардың жеңіске жетуіне, мұсылмандардың үстем болуына себеп болған бір келісімшарт болады. Енді Нұрлан аға, жаңа айтып жатырмыз ғой, баланың жаңа маңдайына тағдыры жазылып қояды деп, иә. Ал енді осындай әрбір адамға өзінше бір жаңағы тағдыр береді ғой, иә, бір-бірін қайталамайтындай. Сонда неге біз ырымдап ат қоямыз? Демек жаңағы осы мысалы Абайдай болсын, немесе осындай батыр болсын деген сияқты. Әлде бұл жай ғана батыр бола ма? Енді пайғамбарымыз хадисінен түсіндік қой. Балаларыңыздың есімін әдемі қылып қойыңдар, себебі ақыретте өз есімдеріменен, сол қойылған есімдеріменен және де өз әкелерінің есімдерімен шақырыласыздар дегені, ол баланың болашағын ойлаңдар деген сөз. Яғни баланың болашағы жақсы болсын деген сөз. Рахмет Нұрлан аға. Енді меруерт айтыңызшы, жалпы сіздер қалай есім қойдыңыздар? Ырымдап қойдыңыздар ма? Жаңағы осындай батыр болсын, ақын болсын, әнші болсын деген сияқты. Кім қойды жалпы балаларыңыздың? Әлде жай ғана бір әдемі, кәдімгі заманауи естілгенге әдемі, айтылғанға әдемі аттарды қоя салдыңыздар ма? Я мен жаңа айтып өткендей, мына сюжетте де айтып жатыр ғой, енді заманауи ат. Менің өз ұлдарымның атын, яғни заманауи атпен қойдық. Өйткені құлаққа жағымды естілсін, есте тез жатталсын, кейін өздері өскенде өз орталарында жаңа аттарынан ұялмасын деген сияқты. Сондай ниетпен жаңағындай, сондай бір алып, бір нәрсені мына мынандай атадай болсын, не болмаса мынандай хандай болсын, Абылай хан, не болмаса Ерасыл батыр деген сияқты, не болм, сондай атқа жүгініп, ондай ешқандай түбіне зер салып, зерттеп қойған емессіздер. Жалпы кім қойды балаларыңыздың есімін? Жалпы өзінің ата-апасы қойды. Есімдерін жеңіл болсын, жаны үлкен ұлымның аты Асылжан болғандықтан, жаны таза болсын, асыл болсын дегенде, сондай ниетпен аты жеңіл. Ешкімге еліктемедіңіз, ешкімге еліктемей, жаңағы өздеріңізге ұнады қойдыңыздар. Өзімізге ұнады, сондықтан жақсы айтылғанда да жақсы естіледі. Сондықтан рахмет берерді. Енді Нұрлан аға айтыңызшы, сәбидің жаңағы баланың есімін қойған кезде біз тек қана айтылуына ғана мән беруіміз керек па? Өзімізге бір жеңіл айтылады деп, ал оның түпкі жаңағы мән мағынасына мән бермей жатады қазіргі кезде, иә? Баланың есімінің мағынасына өте қатты мән беру керек. Біріншіден ол жаратушымызға ұнай ма, ұнамайтындығын қарау керек. Себебі пайғамбардың хадисінде Аллаға ең ұнамды есімдер, Алланың ең ұнайтын есімдері Абдулла және де Абдурахман дейтін екен. Яғни Абдулла деген сөз Алланың қолы деген сөз, Рахман, Абдурахман деген сөз Рахманның қолы деген сөз. Қазір айтқан кезде Құдай құл немесе Рахман құл деген сөз. Осы жерде Нұрлан аға сөзіңізді бөлсем, жалпы балаға жаңағыдай Абдулла деп айтып жатырсыз, иә? Осындай Алланың құлының есімдерін бермеу керек деген пікірлер бар. Бұған не дейсіз? Алланың есімі ауыр болады дейді. Баланың жаңағы өміріне әсер етеді деп жатады. Алланың есімдерін беруге болмайды. Алланың өзінің жеке сипат есімдері бар, мысалға. Мысалға. Ахат. Алла жалғыз біреу деген сөз. Адамға Ахат деген ат қоюға болмайды. Қоюға болмайды. Немесе Самат. Бірақ қоятындар бар ғой. Бұл адамдар. Соған Абдуды қосу керек. Алдына Абду, Абдус Самат,
Абдур-Рахман, Абдул-Ахад деген сияқты, яғни сол Алланың қолы деген мағынан білдіреді. Ал енді Нұрланаға, бір қызық болса да сұрайыншы, жаңағы қойып қойған жағдайда ол кісіге, мысалы, не болады, білмей, мысалы, білместік жасап. Пайғамбарымыз бір хадисіне келеді, ол Термизидің риуаятында келеді. Ақыретте Алланың алдына барған кезде қиямет күні Алла Тағаланың бір кісіге қатты ашуланатыны дейді, ол адам өзіне есімді Мәликул Мүлік, патшалардың патшасы деген есімді қойып алған адамға Алла Тағала қатты ашуланады дейді. Яғни патшалардың патшасына лайықты болуға тек Алла ғана екен. Сонда Алла Тағаламен жарысып, сонда есімді өзіне қойып алатын болса, Алла Тағала оған қатты ашуланады деген. Сонда ол кісілердің сөзде есімдерінің алдына Абду, Абдулла, Абдулахат, Абдусамат, Абдур-Рахман. Рахман емес, Абдур-Рахман деп қою керек екендігін осы сөзден енді білеміз. Жалпы Нұрланаға, балаға жаңағы мән мағынасы жақсы бір есімдерді қойып жатады, бірақ есейе келе ол баланың жаңағы тағдыры бір ауыр болды деп жатады, осындай кезде есімді ауыстырып жатады. Жалпы бұл дұрыс па? Табиғиндардан бір кісі есімін ұмыттырым айтатын екен. Менің атамның аты Хазан болатын екен дейді. Хазан деген сөз, уайым, қайғы деген сөз. Сол кезде пайғамбарымыз сол кісіні шақыртып алып, сенің атыңды өзгертеміз. Сен Хазан болмайсың бұдан былай. Бұдан былай сен Сәхіл боласың. Сәхіл деген сөз, жеңіл деген мағынан білдіреді. Жол болғыш деген сөз ғой. Сонда ол кісі, жоқ, мен әкемнің қойған атын өзгертпеймін деп қарсы келгендіктен, сахабалар куә болатын екен. Өмірінің соңына дейін жаңа кісінің басынан уайым қайғы кетпейтін болған екен. Аға, сонда азан шақырып қойған есімді ауыстыруға болады, иә? Ал енді шариғатта жаңа сөзімізді келе жатырмыз ғой. Негізі ең бірінші қойылатын есімдер дедік, жол Абдудан басталатын есімдер. Екінші ол пайғамбарлардың аттары, Құранда айтылған болсын, жалпы білетін пайғамбарлардың, 25 пайғамбардың атын. Одан кейінгісі сахабалардың аттары, пайғамбарымыздың жанында жүрген кісілердің. Одан кейінгі жақсылықты шақыратын, жақсы мағына білдіретін, көркейім есімдерді, өзіміздің тілдегі сияқты есімдерді қойса болады. Енді екінші жағы тағы айтып өтейін, ол қойылмайтын есімдер. Қандай есімдерді қойылмайды? Бұған әлі ораламыз, Нұрланаға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы кеш, мен студия қонақтарына сұрақ қойғым келеді. Аха, жақсы, тыңдап отырмыз. Есім адам тағдырына әсер етеді деп жатырсыздар. Егер балаға ата-анасын ұрымдап қойған есімі болашақта ұнамай жатса, онда не істеу керек, ауыстыруға бола ма дегендей. Рахмет, көрермен, өзіңіз таныстыра кетіңіз. Рахмет. Рахмет. Енді жаңа сөзімізді айттық қой, адамның есімі тағдырын әсер етпейді. Әсер етпейді. Тағдырын өзгертпейді. Тағдыр тек қана төрт нәрсемен болады дедік, жаңағы пешенесі жазылған. Ол да болса да, ол жазылған деп айттық. Ол бұйырылған емес. Ол адамға бұйырылған емес. Адамға не бұйырылды? Адамға құлшылық ету бұйырылды, намаз бұйырылды, Алланың ұнамды іс-әрекеттері бұйырылды. Ал бұл маңдайына жазылған нәрсе деген сөз бұйырылған деген мағынада емес. Сондықтан адам өзінің тағдырын өзі жасайды. Жаңа сөзімді айтқанда, жаңа бір хадисті айттық қой, пайғамбарымыз жаңағы Хазан деген атты Сәхілге өзгертпегендіктен ол кісі өмір бойы жаңағы уайым қайғымен жүрді дегені, оның тағдыры уайым қайғымен жазылған деген мағынада емес. Ол кісінің есіміне байланысты адамдардың қарым-қатынасы сондай болған екен де, пайғамбардың айтқанын орындамағандықтан ол кісі әрдайым уайыммен өмір сүрген екен дейміз. Сондықтан адамның есімі оның өзінің тағдырын әсер етпейді. Егер де есімі шариғатқа қайшы, жалпы адамзаттық мағынаға қайшы келетін болса, мысалға талай кезде қазақта мысалға есімдер болды, Итбай, Тезекбай, Боқбасан деген сияқты кешіріңіздер. Соларды жаңағыдай адамдардың арасында ұятқа қалмасын. Көз тимесін деп қойған, иә? Адамның жаңағыдай ол кісіні мазақтамасын деген мағынамен ондай есімдерді өзгертуге болмайды емес, өзгертуге болады. Рахмет, Нұрланаға. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біз сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін
2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады, және жасартады. Иммундық жүйемен зат айналымын реттейді. Көңіл күймен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупын төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз «Есім тағдырға әсер ете ме» деп аталады. Қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді Меруерт ханым, жалпы балаларды көбінесе өзінің атымен емес еркелетіп жаңағыдай айтып жатамыз, иә, лақабат дейміз ба, жаңағы микош деп жатамыз, иә, әртүрлі енді өзіміз ойлап тауып аламыз ғой. Жалпы осылай атаған дұрыс па? Енді айтып жатады ғой, негізі өзіңнің атын жаңа қысқартып, не болмаса мына лақабатты көп атауға болмайды. Өзінің атын, адамның атын толық есіммен атау керек. Ал енді атап жүрміз ғой. Енді көбінесе жөн деп санаймын, что толық атын айтқан жөн деп. Сіз өзіңіз осы әдісті қолданасыз ба? Қолданамын. Балаларыңызды еркелетпейсіз? Еркелеткенде еркелетемін. Ұстанамын, бірақ асыл жан деп атаймын. Басқа сөздермен жаным деп еркелетесіз, бірақ есімін толық атайсыз. Есімін толық атаймын. Нұрлан аға, енді осы лақабатқа келсек. Жалпы адамның бір қиын есімі болады, иә? Оны атағым келмейді, жаңағы достарымның арасында да мысалы әртүрлі, иә, мысалы есімдер болады. Мысалы Алек деп жатамыз, иә? Мүлдем есіміне бір-біріне сәйкес келмейтін лақабаттар қойылып жатады. Жалпы бұл дұрыс па? Пайғамбарымыз мына мұсылман ғалымдардың сөзінде адам есімі өзі үш нәрседен болатындығын айтылады. Біріншісі есім, яғни өз есімі. Өз есімі туған кезде азан айтылып ат қойылғаны. Екіншісі куния дейді, яғни баласының атымен атау. Мысалға Абу Юсуф, Юсуфтың әкесі, Умму Хамза, Хамзаның анасы деген сияқты. Оны куния деп қояды, яғни баласының атымен атау. Мысалы пайғамбарымыздың Абул Касим. Касимның әкесі деп пайғамбарының сонда куниясы болған екен. Үшіншісі лақап, яғни бұл мазағат деген мағынаны білдіреді. Мазақтау. Араб тілінде лақап деген сөз мазақтау деген мағынаны білдіреді. Лақап. Құрандағы Худжурат сүресінде уала танабазу бил алқаб биса лисмул фусуқу бадал иман. Бір-бірлеріңе лақап ат тақпаңдар. Пасықтықтан кейін ондай әрекеттерге баруларыңыз нендей жаман? Пасықтықтан иман келтірдіңіздер. Ендеше бұндай пасықтыққа жаман жолға баруларыңыз өте жаман деп Алла Тағала бір-біріне лақабат, яғни мазағат тауды Алла Тағала бізге қатаң тыйым салады. А егер де ол лақабатта немесе атауында, сифатында мазақ ат болмаса, ол шариғатта болады деген сөз. Жай ғана еркелетіп. Мысалға Құрандағы Адам атаны Сафиолла дейді. Мусаны Калимулла дейді, Алламен тілдескен деген сөз. Ибрахимді Халилулла дейді, Алланың досы деген сөз. Пайғамбарымызды Хабибулла, Алланың сүйіктісі деп айтады. Қала берсе пайғамбардың сахабаларының өздерінде мысалға біздің көп білетініміз жаңағы пайғамбардың күйеу баласы, пайғамбарда күйеу баласын сыйлаған деген сөзден шығады ғой, Хазірет Али. Хазірет Алиді пайғамбарымыз Асадулла, Алланың арыстан деп атап кеткен. Немесе басқа да сахабаларды Сайфулла, Алланың қылышы деп кеткен екен. Сондықтан мәртебесін жоғарылататын өзіне затына лайықты лақабатты қою шариғатта дұрыс. А одан бөлек оны мазақ қылатын, оны төмендететін ақсақ, соқыр, басқа бүкір деген сияқты лақабаттауы шариғатта тыйым салынған.
Енді Мерерт ханым, айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде заман талабы деп жатамыз, әртүрлі шетелдік жаңалық кинолардан, әртүрлі әдемі бір қыздардың, мысал, түріктердің жаңалық киноларынан көріп, солардың жаңағы әншілерінен аттарын қойып жатады. Жалпы бұған сіздің ойыңыз қандай? Сіз, мысалы, кейін қызыңыз болып жатса, сіз осындай аттарды қояр ма едіңіз? Жоқ, әлде бүгінгі хабардан кейін сіз мүлде жаңағы мән мағынасына түбегейлі мән беріп қоясыз ба? Енді Нұрлан ағамыздың сөзінен кейін, әрине... Бірақ бұған дейін ойыңыз? Бұған дейін ойым басқа болған. Және құрбы, құрдастарымыз бар. Енді түріктердің сериалдарынан жаңа қыздардың атын айлиын деп қойып жатады, не болмаса. Тағы да сондай заманауи аттар көбейіп кетті ғой қазір. Сол тұрғыда қарасақ, әрине өте жылдам, өте сондай тез, мына заманға сай қойып атыр. Енді сіз өзіңіз айтып отырсыз, адам жаңағы тағдырына әсер етпейді. Демек, біз кез келген жаңағы шетелдік аттарды қоя беруімізге болады. Ендігі мына кісіде айтып жатыр қазір Нұрлан ағамыз, ата-ананың ең жаңағы міндеттерінің бірі балаға дұрыс есім қою. Әрине сіз өз балаңызға айдан бір өз келмейтін бір есімді қоймайсыз. Бірақ бар ғой сондай адамдар. Бірақ, мысалы, мән мағынасын білмей шетелдік бір... Әрине, бір пенде болғаннан кейін әр адам өз бір ойындағын қойғысы келетін шығар. Бірақ та енді сондай бір неге келіп жатсам деп ойлаймын өз басым. Онда жаңағы заманға сай неге қоймасқа, ол өмірін түк өзгертпесе. Ода тұрған ештеңе жоқ. Ода тұрған ештеңе жоқ. Мен қояр. Мысалы, жаңағы шетелдік Риана деген әншіміз бар, қазақтың кішкентай қызына Риана деп қойып қойған өзімнің танысым бар, мысалы. Мен одан сұрадым, неге сен осылай қойып қойынсе, менің кейін қызым осындай жаңағы танымал, бүкіл әлемге танымал әнші болса екен деп ойлаймын дейді. Жатыра ханым, бұл жерде, мен ойлаймын, бұл жерде жарымдап. Міне, сіздің сөзіңіздің астарында сондай әнші болса екен, не болмаса, соған ұқсаса екен. Аха, соған ұқсаса екен, сондай сахнада жүріп өзін танытса екен деген бір ойым. Мысалы, сондай есім берсе, жаңа ұқсайды деп, сол болашақта сол бала ұқсап кете ме? Енді жаңағы сөзінің басына тағы да пайғамбардың хадисіне ораламыз ғой. Яғни ақыретті ойлау керек бұл жерде. Бұл баланың тек қана бұл дүниеде ғана жүріс тұрысы емес, ол бір әншіге ұқсасын немесе бір президентке ұқсасын емес, ол ертең Алланың алдына барған кезде қалай жауап береді. Алланың пендесіне, құлына лайықты өмір сүрсін, ақыретін ойлап ат қою керек. Рахмет, Нұрлан аға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, көрермен? Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Мен мына есім туралы айтайын деп едім. Тыңдап отырмыз сізді. Көп жігіттердің аты Ерасыл, Алихан, сол жігіттер есімдеріне лайық емес. Солай қалай қарайсыздар. Мысалы, толық айту керек дейді ғой негізі. Еркелетсе де емесе де толық айтып, сонда ғана Алла қабылдайды деп дейді. Қай жерден хабарласып отырсыз? Өзіңіздің есіміңізді кім қойып еді? Есіміңіз қалай? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Жауап бере кетсеңіздер көрерменнің сұрағына. Жалпы қазіргі кезде жаңағы ең бір көп қойылатын есімдердің бірі Алихан, кімді алып қарамасақ та есім Алихан. Жалпы осындай атқа жаңағы лайық емес деп жатыр. Демек, біз ондай атты қоймауымыз керек пе? Бұл көрерменіміздің сұрағы да жаңағы сол неге келіп тұр ғой, жаңағы аты өзіне лайық емес дейді. Сол дұрыс па? Жалпы лайық емес деп айтуыңыз дұрыс па? Ол, мен ойламайым, дұрыс емес деп. Мүмкін өзінің ата-анасы қалаған шығар ол атты. Менің балам осылай дүниеге келгенде менің бірінші ұлым ұнаған шығар мүмкін, Алихан болады деп. Бар ғой сондай. Демек, лайық емес деп айтуымызға болмайды, иә? Өзінің аттына. Есімі, аты, затына лайық емес деп айтпаймыз. Оның іс-әрекет дұрыс емес, жүріс тұрысы дұрыс емес, немесе тәрбиесі дұрыс емес деп айтсақ. Енді Нұрлан аға, мысалы, мінез, жаңағыдай, қылық дегенді өзгертуімізге болмайды ғой. Дәп сен Алихан деп қойдың екен деп, дәп Алихандай болуы тиіс пе? Мінез жаңағы пайғамбардың хадисін айтығандай, тума мінез деп айтылды ғой. Ананың құрсағына жатқан кезде мінезі белгілі болады. Мінезді өзгертуге болмайды емес, мінезді өзгертуге болады. Адамның өзінің тәрбиесіне байланысты, жүріс тұрысына, санасына байланысты. Қаншама, мысалға, бұзық жігіттер болды, сол намазға жығылып, мысалға, дінге жығылып,
кезінде 90 жылдың басында қаншама бұзақылық жасағандар қазір енді сол түзу жолға түскендер болды. Бұланша айтқан кезде мінезді де, қылықты да ол бір ғана нәрсе өзгертеді деп ойлаймын, ол дін ғана. Себебі діннің мағынасы, біз ойлаймыз, кішкене тоқтала кетейін, дін дегеннің мағынасы ол тек қана бір намаз оқып құлшылық жасау емес қой. Дін деген сөз арабша сөз болып, оны біздің қазақ тіліне аударсақ, дин деген сөзден келіп, бұл есеп айырысу деген мағынаны білдіреді. Құрандағы Фатиха сүресінде Мәлики яумиддин, есеп айырысу күнінің патшасы деп Алла Тағала айтады. Дин күнінің патшасы. Дин күні деген сөз ол есеп айырысу, есептесу деген мағынаны білдіреді. Ал дініміз ол адамның өміріндегі әрбір нәрсені, бір-бірінің құқықтарын, міндеттерін белгілеп қойған нәрсені біз дин дейміз. Біз дін деп көбінесе сол әйтеуір намаз оқып жүру, құлшылық жасау деген мағынаны білдіреді. Ал дін деген оны одан кең мағынада қолданылатын нәрсе. Рахмет, Нұрлан аға. Біздің редакторларымыз дайындаған сюжетке кезек берейікші. Экранға назар аударсаңыздар. Ресми статистика бір есімді еленген адамдардың мінезімен өмір сүру салты кейде сырт келбеттері ұқсас болып келетінін дәлелдеген. Осы мәліметтерді ескеріп, адамның есімі тағдырына әсер етеді деп сенімді түрде айталамыз ба? Бұл сұраққа бір жақты жауап беру мүмкін емес секілді. Мамандардың айтуынша, адам өзінің есімін алғаш естігеннен кейін бейсаналы деңгейде менін қалыптастыра бастайды. Бірінші кезекте есімдегі дыбыстардың өзара үйлесімді естілуі маңызды. Біреулер әр есімнің астарында терең мағына жатыр десе, енді бірі адам тағдырының есіміне байланып қалған ештеңесі жоқ деген пікірде. Франциялық Юнг бағытындағы психоаналитик, PhD доктор Норберт Шатильон өзінің есімінің мағынасына аса мән бермейтінін айтады. Яғни, есімінің тағдырына қалай әсер ететіні тек сол адамның сеніміне байланысты. Оның ойынша, егер сіздер адам есімі оның тағдырына әсер етеді деп сенсеңіздер, ол расымен солай болады. Мұны құдіретті күш деп түсінудің қажеті жоқ. Бар болғаны, мұнда адам ойының күші басым болып тұр, дейді маман. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымымыз есім адам тағдырына әсер ете ме деп аталады. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Мерел ханым, айтыңызшы, сюжетімізде айтып жатыр, я? Жалпы, адам сенсе, жаңағыдай, ойы жақсы болса, сондай болады деп жатыр. Жалпы, бұған көз қарасыңыз қандай? Мысалы, өзіңіздің есіміңізді кім қойды? Мысалы, анаңыз сізді жаңағыдай өзінше бір айтқан шығар, менім қызым осындай болады деген сияқты. Сіз жауап дайындала тұрыңыз, біз қазір телефон қабылдап алайық. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Менің бірінші қояйын деген сұрағым, менің есімім Нұрдан. Сол қандай мағына деген, мен баланы бәкеш деп қойды ғой. Өзіме түсініксіз Нұрдан деп, Нұр деген періште дейді, сол арқылы қойған шығар деп ойлаймын. Сіз өзіңіз ата анаңыздан сұрамадыңыз, иә, қандай мағына беретінін? Әкем айтты маған, Нұр деген періштенің жібергені деген ретінде маған солай деп түсіндірді. Бірақ мен өзім есіміме өте ризамын, содан бері қарай мен өзім солай ойлап жүремін. Нұрлан бауырынан діни тұрғыда бір түсініктеме бере аламын екен. Сол екінші бір сұрағым қазақта, енді бұрынырақта болды, зинасыл деген аттар бар да. Зина деген енді дінде өте нашар. Соны Нұрлан бауырыма қояйын деген сұрағым еді, осыған жауап берсеңіздер. Дұрыстап айтып жіберсеңіз, дін асыл ма? Нұрдан. Жоқ, екінші сұрағыңыз. Мен өзімнің атым Нұрдан. Екінші сауалыңыз. Екінші сауалым Зинакүл деген ат. Зинакүл. Зинакүл. Зина деген енді дінде нашар ғой, соны қалай айтады екен Нұрлан бауырымнан сұрайын деген. Түсіндік аға, рахмет. Қайдан хабарласып отырсыз? Мен Алматыдан хабарласып отырмын. Аха, рахмет сізге. Нұрлан аға, қазір жауап бересіз. Жаңағы сұраққа жауап бере кетсеңіз, Меруерт. Енді менің есімімді өзімнің атанам, әкем қойған. Енді кезінде атам өмірден ерте қайтыпты да, сондықтан әкем отбасының ең үлкен баласы болғандықтан өзі қойыпты балаларын. Ең үлкен әпкем бар, ол қыздың аты Гауһар. Ол кісі бәріміздің атымызды неге теңеп, тасқа теңеп. Гауһар тас. Әдемі бір сұлу, осындай теңелер шығар. Ал сіз өзіңіздің балаларыңызды жалпы осылай ойлайсыз ба жаңағы?
жаны таза болсын, жаңағы асыл жан дедіңіз ғой. Екінші балаңыздың есімі Алдияр. Алдияр, иә, мысалы, осылай ойлайсыз ба, мысалы, жақсы болып өсет, не болмаса, енді есімен байланыстырып жатырмыз ғой. Жоқ, мен тағы да ондай нәрсеге келіспеймін, өйткені бала отбасында дұрыс тәрбие алса, жаңағы осындай ағаларымыздың, дінтанушы ағамыздың көп әңгімелерін естісе, ол тағдырына есімі еш әсер етпейді деп ойлаймын тағы да. Рахмет, Меруерт. Бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Алло, мен білейін дегенім, ана Бауыржан деген есімді. Алло. Иә, иә, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Есіңе шықты ма? Сұрайын деп едім. Көрермен, біз сізді естімей жатырмыз. Байланысымыз үзіліп кетті. Нұрлан аға, жаңағы Нұрдан ағамыз хабарласты, иә, осы кісінің сұрағына жауап бере кетсеңіз. Жалпы Нұрдан деген қандай мағына береді? Содан кейін Зинакүл деген жалпы дұрыс па деп айтып жатыр. Бұл да ырымдап қоятын аттар ғой. Мысалға, Нұрдан деген ол нұрдан жаратылған. Өмірі нұрдан болсын, мінезі өмірі нұрдан болсын. Мысалы, көзден деп қоятын кісілер бар, яғни тіл көзден сақ болсын деп, аман болсын, байсал деп қоятындар бар, байсалды болсын өмірі, салмақты болсын өзі деген сияқты. Жалпы Нұрдан деген есім деген сөз, жаман емес жаңа. Нұр деген сөз ол жарық деген сөз ғой арабша. Ал Зинакүл? Нұр тек қана ол жарық емес, нұр деп Құранда да нұр деп атайды, исламның жолын нұр деп атайды, Құранда нұр деген сүре бар, Құранда арнайы нұр деген сүре. Түсінікті. Енді жалпы Зинакүл деген, иә? Зинакүл деп жатамыз, Зинакүл деп жатамыз, иә. Бұл ағаның сұрағын түсініп отырмын. Зинакүл деп Зина деген сөзге келеді ғой, жаңағы үлкен күнәлардың біреуі ойнасты айтып отыр ғой. Алайда араб тілінде мына екі сөз бар, екі түрлі сөз бар. Біреуі Зина деп қояды, біреуі Зина дейді. Яғни ударениесіне бірінші и-ді созады, екіншісі а-ны созады. Ал жаңағы күнәні оны Зина дейді. Зина а деген әріп созады. Ал зина болатын болса, ол сән деген мағынаны білдіреді. Сән деген мағынаны. Түсінікті, Нұрлан аға. Рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыз ба? Қайырлы кеш, мына бетформасын көрушілермен. Мынандай сұрағым бар еді, менің бір ағамдар Бауыржан деген, соның аты Бауке, Баукен, Баукен дейді. Солай атауға бола ма, жоқ толық атын атау керек па? Рахмет, өзіңіздің есіміңіз кім? Сәуле. Сәуле. Рахмет, Сәуле, хабарласқаныңызға. Енді біздің қазақтың өз менталитеті, әдеті бойынша еркелететін сөздер бұлар. Баукен, Нұреке, Мәке, Сәке. Бұл бір жаман жаңағыдай ешқандай мағына бермейді. Біздің енді ұлы ақын Ибрахим Құнанбаевтың өзі, біз Ибрахим деп атамаймыз ғой. Абай деп. Абай әжесінің еркелеткен атын атаймыз. Абай болып кеткен екен. А негізі шын аты Ибрахим пайғамбардың аты. Ода, демек, ода тұрған ештеңе жоқ. Ода егер жаңағыдай лақап мазақтайтындай сөзге кетпейтін болса, ода ештеңе жоқ. Рахмет. Бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Мен мына Нұрлан мырзаға сәлеметсіз ба? Нұрлан мырзаға жаңағы айтайын деген жаңағы иә сұрағым ба, білмеймін енді. Нұрлан бағана мырза айтады, ат қойған кезде дұрыс ат қоймаса дейді, ана алланың о дүниеге барған кезде жауап береді дейді. Мен онымен келіспеймін, өйткені ат қойған кезде жаңағы адамның өзінің тәрбиесіне байланысты. Жаңа біреу көрермен айтады, Ерасыл деген және Әли деген атқа лайық емес дейді. Ол ат қояр алдыда балаға 5 жасынан бастап, мысалы балаға айту керек, Ерасыл деген қандай адам болған түсіндіру керек, Әли деген қандай адам болған, Әлихан деген қандай адам болу керек. Мысалы, мына Меруерт ханым айтады, ол тәрбиеге байланысты дейді, әр адамның болашағы. Ол Меруерттен әбден келісемін. Рахмет сіздерге. Көрермен, адам тағдырына әсер ете ме есім? Адам тағдырына есім әсер етпейді, тәрбие әсер етеді. Рахмет хабарласқаныңызға. Бүгін енді студиямызға келіп, осындай әдемі әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіреміз сіздерге. Қымбатты көрермен, осымен біздің хабар өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен келер аптада қайта қауышатын боламын. Алдағы демалыс күндеріңізге сәттілік тілей отырып, аман сау болыңыздар.